Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл шығарылымда қазақ армиясында болып жатқан сұмдық оқиғаларды баяндаймыз. Командирлер сарбаздарды кез келген сәтте жарылуы мүмкін оқ дәрілерді қалай алып тастайды. Бейне жазбаны соңына дейін көріңіз және оны барлығына білу үшін бөлісіңіз. Ол өзіне қол қойды. Формацияда есін жоғалтты. Неліктен әскерилер бейбіт уақытта өледі? Қазақстан армиясындағы әскери қызметкерлердің қазасы туралы ақпарат легі артып келеді. Өз-өзіне қол жұмсау, оқ дәрілердің жарылуы, жазатайым оқиғалар туралы хабарланды. Қорғаныс министрлігінің мәліметінше, жыл басынан бері 4 сарбаз өз-өзіне қол жұмсады. 7 өз-өзіне қол жұмсау әрекеті тіркелді. Бір әскери қызметші кезекке түсіп қайтыс болды. Бұл жаңалық аясында Қорғаныс министрлігі әскердегі өлім-жітім нөлдік бағдарламасының әзірленгенін хабарлады. Психолог пен отставкадағы әскерилер әрбір қайғылы жағдайды жеке-жеке талдап, ашық тергеу жүргізуге шақырады. Ұлттық ұландағы өлім. Ақтаудағы Ұлттық ұлан 3502 әскери бөлімінің арнайы комендатурасының қарауыл бастығы, аға сержант Абылай Мерғалиев 30 шілдеде ілгектен табылды. Ол Басқұдық ауылындағы өз үйінің әжетханасында асылып өлген. 1 тамызда 32 жастағы Мерғалиев Батыс Қазақстан облысының Касталов ауданында жерленді. Әйелі мен кішкентай қызы асыраушысыз қалды. Абылайдың әйелі Сәуле күйеуін ешкімге кек сақтамайтын, ұшқыр ойлы адам деп сипаттайды. Ол оны өмірмен қоштасуға не мәжбүр ететінін түсінбейді. Ол жиі күлді, ренжісе де көрсетпеді. Барлық сарбаздар үшін уайымдады. Басқалары кешкі 9-да жұмыстан шықты, ал күйеуім түн ортасына дейін жұмыста болды дейді Сәуле. Жаңа үйге ақша жинадық. Бәрі жақсы болды. Ол өмірді де жұмысында жақсы көрді. Ешқашан ұрыспаған. Оған не себеп болғанын білмеймін. Мен ештеңе айта алмаймын, бұл менің ойыма сыймайды. Шілденің 29 күні Степногорск қаласындағы 3517 әскери бөлімінің автотұрағынан қатардағы жауынгер Оразбайдың мәйіті табылды. Ұлттық ұланның хабарлауынша 29 шілдеде сарбаздың міндетін атқарған Оразбай кезекшіден әжетханаға баруды сұраған. Жеке адам қоймада асылған күйінде табылды. Степногорск қаласының орталық ауруханасына жеткізілгенімен аман алып қалу мүмкін болмады. Жетісу облысы Панфилов ауданының тумасы өткен күзде әскер қатарына шақырылған. Ұлттық ұлан тергеу құпиясын алға тартып, қызметкерлердің өлімі туралы қосымша ақпарат беруден бас тартты. 10 тамызда Ұлттық ұланда тағы бір сарбаз қаза тапты. Алматы облысындағы 55-74 әскери бөлімінде борышын өтеген қатардағы жауынгер Алмас Шахимов боран кезінде атыс алаңында басынан жарақат алғаны хабарланды. Әскерге шақырылған азамат Қонаев қаласының ауруханасына жеткізілді. Оны аман алып қалу мүмкін болмады. Қызметті тексеру басталды. Шекарашы көрші елде өлігі табылды. Биыл 10 сәуірде Қырғызстанда шекара әскерінде қызмет еткен 19 жастағы қатардағы жауынгер Ұлықбек Бердішев өлі күйінде табылды. Ол наурыз айында әскери бөлімнен хабарсыз кеткен. Шекара қызметінің өкілдері ата-анасына ұлдарының өз-өзіне қол жұмсағанын айтты. Сот медициналық сараптамасының қорытындысында сарбаз қайтыс болған кезде есірткілік масан күйде болғаны, тіндерінен этил спирті табылғаны айтылған. Тергеу әлі аяқталған жоқ. Әскерге шақырылушының анасы Орынкүл Мерекова суицид нұсқасына сенбейді. Оның өзі жоғалған ұлын іздеуге қатысқан. 9 сәуірде өзіміз таптық, қырғыз жағында тасқа ілініп тұрған. Оның киімін жергілікті бақташы тауып алған. Пиджактың үстінде баламның аты жазылған. Бас киімде Макс деген жазу болды. Мен бұршақ күртешесін көргенде мен қатты қуандым. Мен оның киімін өзі шешіп алған шығар деп ойладым, қызып кеткен шығар. Тірі жақын жерде екен деп ойладым. Балам үлулі тұрған жартастан шекара бекеті көрінеді. Небәрі 2 шақырым жерде орналасқан дейді жүрегі ауырған ана. Сот медициналық сараптамалар Қазақстан мен Қырғызстанда жүргізілді. Екеуі де өлімнің механикалық асфиксиядан, дене салмағының әсерінен ілмекпен тұншықтырудан болғанын көрсетеді. Олын жерлегеніне 4 ай өтті. 14-14 нөмірінен бөлім бастығы мен командирінің лауазымы төмендетілді деген хабар келді. Әскери тергеу басқармасы менің баламның қашып, асылып өлгенін айтады. Мен бұл нұсқамен келіспеймін. 28 ақпанда ұлыммен бірнеше рет телефон арқылы сөйлестім. Үлкен үй салуды армандайтынын, қызмет біткен соң үйленемін, маған қамқор боламын деп уәде берді. Ол мені алаңдатпауымды өтінді. Мұндайды армандаған бала қалай қашып, асылып өлді, деп сарбаздың анасы ашуланады. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі сарбаздың денесі табылғаннан кейінгі алғашқы ресми мәлімдемесінде алдын ала диагноз, механикалық асфиксия, зорлық-зомбылық белгілері жоқ деп мәлімдеді. Қызмет басқа ақпарат бермеді.
Маңғыстау және Жамбыл облысындағы өлім. Сәуір айында Жамбыл облысында бірнеше күн бұрын қызметке келген сарбаз Әлібек Қалбай оғаш жағдайда қайтыс болды. Алдымен оның таңертеңгілік формацияда сәтсіздікке ұшырап қайтыс болғаны хабарланды. Кейін Қорғаныс министрлігі әскери қызметкерлер арасындағы қарым-қатынастың жарғылық ережелерін бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, күдіктіні ұстағанын хабарлады. Маусым айында Маңғыстау облысындағы шекара қызметінің бөлімінде әскерге шақырылған 19 жастағы Еділ Тешебаев қайтыс болды. Шекара қызметі өз-өзіне қол жұмсағанын, отбасылық және тұрмыстық мәселелерге байланысты хабарлады. Сарбаздың денесін Түркістан облысына әкелген сарбаздар марқұмның туыстарынан кешірім сұрады. Тешебаевтың ата-анасы ұлының жиі ақша сұрайтынын айтты. Баланың анасы оның денесінен ұрып-соғудың іздерін көргенін айтады. Желіде Тешебаевтың өзіне қол жұмсау туралы жазбасының суреті пайда болды. Мәтінде сарбаз туыстарын оның өліміне ешкімді кінәламауға шақырып, жоқшылықтан шаршағанын жазады. Марқұмның туыстары оның өзі жазғанына сенбейді. Басқа оқиғалар. Әскерде әскери қызметшілердің ауыр жарақат алу жағдайлары орын алған. Маңғыстау облысындағы Бекет Ата полигонында көктемде снаряд жарылып, 9916 әскери бөлімінің сарбаздары Нұрлан Асқарұлы мен Нұрсұлтан Сейілбекұлы жараланды. Асқарұлы ауруханадан шығып, Алматыда амбулаторлық негізде емделуін жалғастыруда. Жаттығудан кейін жарылмаған снарядтарды жинаймыз. 28 сәуірде командир снарядтарды жинауға бұйрық беріп, олардың жарылмайтынына сендірді. Бірақ олар жарылып, 5 адам жараланды. Ең бастысы, барлығы тірі, бірақ фрагменттер денеде қалды. Дәрігерлер кейбір фрагменттерді алып тастауға болатынын, басқаларына қол тигізбеу жақсы екенін айтты. Мен жүре алмаймын. Оң қолының екі саусағын жоғалтқан. Нұрсұлтан Сейілбекұлының жағдайы ауыр, басынан снаряд алған дейді Асқарұлы. Нұрланның анасы Ботагөз Абдукаримова адвокат жалдап арыздар жазған. Бірнеше мәлімдемеден кейін қылмыстық іс қозғалды. Қорғаныс министрлігі азаттыққа түсініктеме берді. Рота командиріне қатысты ауыр зардаптарға әкеп соққан қызметке немқұрайлы қараған үшін қылмыстық іс қозғалды. Тергеу қорытындысы бойынша Ақтөбе гарнизоны әскери соты тараптардың татуласуына байланысты қылмыстық істі қысқартты. Бұл әскери қызметші оңалтуға жатпайтын негіздер бойынша қарулы күштер қатарынан шығарылды. Қорғаныс қызметкерлері не дейді? Қорғаныс министрлігі қарулы күштер қатарындағы суицидті дедовшинамен байланыстыруға асықпайды. Маусым айында қаңтар оқиғасынан кейін қызметке келген қорғаныс министрі Руслан Жақсылықов әскердегі өлімге қатысты пікір білдірді. Ең алдымен жастардың өз-өзіне қол жұмсауының себептерін түсіну керек. Бұған тек армия ғана кінәлі емес. Әскерге келгені және командирдің әскери қызметшілердің өміріне жауапты екені анық, бірақ ол адам әлдеқашан жетілген. Азаматтық қоғамнан шыққан, өз мәселелерімен бізге келген деді министр. 2 тамызда елордада өткен брифингте қорғаныс вице-министрі Дархан Ахмедиев армиядағы суицидтің көбеюін әлеуметтік мәселелермен байланыстырды. Әскерге қарызы өтелмеген жастардың келетінін, олардың артқы болатын әлеуметтік мәселелер көп екенін айтты.